Kazak alfabesini Latin harfine köçürü Kazak halkının alğa jılжуuna, jaңа zaman talabına say ösüp örkendeuine әкелер сөзсіз. Latin alfabesine köçü Kazak tilinің халықаралық дәрежеге шығуына жол ашады деп атап өтті өз мақаласында елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Latinға көшу жаһандық ғылыми тілдік кеңістікке кіруге жол ашады. Эфирде әңгіменің ашығы. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Эфирде әңгіменің ашығы ток-шоуы. Сіздермен бірге мен Дәурен Бабамұрат. Сонымен қарсы алыңыздар, ортада біздің бүгінгі бағдарламаның алғашқы қонақтары жазушы, филология ғылымдарының докторы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Уалихан Қалижан ағамыз. Және де саясаттанушы Талғат Жаңғызбай. Бағдарламаны бастамас бұрын назарларыңыз экранда болсын. Біздің журналистер әзірлеген арнайы блиц сауалнама. Бізге енді әрине латин әліпбиі керек, себебі сол арқылы біз өзіміздің тарихи құндылықтарымызды қайтара аламыз. Уақыт керек шығар деп ойлаймын, бірақ өте асығыстық жасап көшіп кеткен дұрыс емес, көп қиындықтар туындауы мүмкін деп ойлаймын. Негізі әлемдік стандарттарға сай мүмкін соған көшу керек дұрыс деп те санаймын бір жағынан. Өйткені барша ғылыми терминологияның бірі, бәрі көбісі латын мен грек тілінен келген. Латын әліпбиіне көшу жалпы ол идеясы дұрыс, бірақ қазіргі таңда біз оған әлі шикілеу сияқтымыз, оған дайын емес сияқтымыз. Ол үшін қанша қаражат керек, оған қанша не керек, жұмыс керек. Енді өзіңіз ойлаңыз, қазір латын қарпына көшу үшін күллі әдебиеттің бәрін көшіру керек қой. Талай классика дейді ғой, енді өзіміздің жазулардың бәрін көшіру өтіру үшін қанша ақша керек, қанша маман керек, қанша егер, сонда мен ойлаймын оның енді шын айтқанда сонша қазір қажет жоқ шығар. 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан деп жатады ғой. Сол сияқты енді өркендеуімізге, өсуімізге өзіміздің мынау ұлтымыздың, мемлекетіміздің несі ретінде мен оған қарсы емеспін, оған мен қосыламын. Рахмет, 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 рахмет. Уалихан аға, ұлттық жаңғыру комиссиясының мүшесісіз. Мақсат қандай комиссияда? Мақсаттың бәрі президентіміздің мақаласында айтылып отыр. Латын әліпбиіне көшірудің кезек-кезегінде кезеңін бәрін жасау керек. Қоғамдық ой қалай, қандай бағытта дамып бара жатыр, осылардың бәрін екшеп, ұлттық комиссияда қаралады. Жаңа теледидардан көрсетілгенде әртүрлі қоғамда пікірлер бар. Сол пікірлердің бәрін жинақтап, біз мұны үлкен электен өткізуіміз керек. Бізге санадан қандай ой туындайды? Мемлекет осыған дайын ба? Қазіргі біздің болашақта экономикамыз осылы үлкен реформаларды көтере ала ма деген сұрақтардың бәріне осы ұлттық комиссияда жауап алынады деп ойлаймын. Өйткені бұған әкімдер, бұған министрлер, жалпы бүкіл үкіметтің мүшелері, сосын қоғамдық ойды қозғап жүрген азаматтар бар. Сондықтан да асығыстық деп айтылуы да мүмкін кейбіреулердің тарапынан. Бірақ бастайтын кезеңдер де бар. Сол кезең пісіп жетілді. Мысалы мен ойлаймын, елбасы ең әуелі асықпаңдар, әуелі экономика деді. Экономиканы нығарлап алғаннан кейін біз барып саяси реформалар жасаймыз деді. Оған да келдік. Неге өзінің президент билігіндегі 40-тан астам өкілеттікті өкіметтің парламентке беріп отыр. А енді келіп рухани жаңғыру мәселесі туып отыр. Осының бәрін үш бірлікте қарауымыз керек. Сонда ғана біз мінекей өзіміз егемен нақты тәуелсіз мемлекет екендігімізді дәлелдей аламыз және өркендей алатын орнымызды біз көрсете аламыз. Уалихан аға, біреулер айтады 2025 алыс дейді, біреулер айтады керісінше 2025-ке дейінгі уақыт жеткіліксіз дейді. Сіз қалай ойлайсыз? 2025 нақты деп ойлаймын. Алда үлкен уақыт бар. Мысалы бұл жылдың аяғына дейін біз ең негізгі мәселенің бірі латын әліпбиінің нағыз өзін қабылдап алуымыз керек. Нұсқасын таңдауымыз керек. Өте жақсы. Талғат мырза, саясат танушысыз. Жастардың көзқарасы қандай? Қазір жастардың көбісі латын қарпын меңгерген десек болады. Негізінен қазіргі ұялы телефондарда, әлеуметтік желілерде осы қазіргі
мынау бауырлас түрк халықтарының енгізілген латын қарпін жазбаларда пайдаланып жүр негізінен жастар. Өзіңіз пайдаланасыз ба? Мен өзім қазір нақты бір көшіп кеттім деп айта алмаймын, арасында арагетик пайдаланып жазып тұрам негізінен. Яғни жастарға ешқандай проблема жоқ дейсіз ғой латынға көшуде. Қазір дәл қазіргі кезде латынға көшуде ешқандай бір кедергі жоқ, өйткені біздер тәуелсіздік алған жылдардан бастап мектепте ағылшын тілін оқытылып келді. Сол кезден бастап қазіргі кезде ағылшын қаріптерін жастардың бір 99% біледі десек қателеспейміз. Бәрі меңгерген ғой, жалпы бүгінгі жастардың барлығы. Ал енді 2025 жыл дегенге өзіңіздің көзқарасыңыз қандай? Себебі қоғамда жаңа Уәлихан ағама да осы сұрақты қойып жатырмын. Қоғамда бір топ айтады, бұл уақыт әлі жеткіліксіз дейді, кейбіреулер айтады, тым ұзақ. Біздер енді елбасы 95 жылы жолдауында, 2006 жылы жолдауында, 2013 жолдауларында бәрінде осы латын қарпіне көшуді айтты. 2020 жылға, 25 жылға қарай көшейік деп. Мына ұлттық бірегейлік идеясын неге айтып отыр президент осы жерде? Яғни бұл латын әліпбиі қазақтың мемлекетінде толыққан жүйеге кіру керек. Ол жаңағыдай орыс мектебінде кириллица қалып, қазақ мектебінде латын әліпбиіне көшетін болсақ, бұл проблема ертең алдымыздан шығады. Сондықтан да мінекей этап-этаппенен, кезең-кезеңменен айтылған сияқты елбасымыздың, бұл Қазақстанның территориясына түгел өту керек. Сондықтан да ертең мемлекеттік тілдің, қазақтың тіл мәртебесі өседі. Латын әліпбиі қалыптасқаннан кейін барып, мінекей жаңағыдай оқулықтардың бәрі қайтадан жаңғыртылады, классикалық әдебиетіміздің бәрі орнығады. Өйткені бұған алғышарттар жасалып қойылды деп ойлаймын. Уәлихан аға, енді сіз мынау аға буын өкілісіз ғой. Мынау тағы бір жаңағыдай көп сұрақ туындатқызатын мәселе, жастар жарайды көшіп кетер, бұлардың бәрі қолында бар, қолданып жүр. Аға буынға қатты қиын болады деген пікірлер бір жоқ емес. Сіз өзіңіз. Мысалы, мен ойлаймын, бұл кеңестік дәуірде өмір сүрген адамдар үшін бұл проблемасы жоқ. Не ағылшын тілін оқылды, не неміс тілін оқылды. Мектепте бәрі жаппай. Мектепте бәрі. Сондықтан да, мысалы, қазір оқи береміз өзіміз. Бұрынғы әдеби мұраларымызды біз латын тілін өзіміз оқи береміз. Өйткені ол түсінікті. Сәл бір 10-15 минуттай ғана кішкене көз тоқтатып қарағаннан кейін әріптердің бәрі өз өзінен қалыптасады да көз алдында тұрады. Міне, шапалақ ұрсаңыздар болады. Яғни жастар дайын. Аға буынға ешқандай қиындық тудырмайды. Иә, яғни біз қоғам дайын дейсіз ғой. Негізі 2025 жыл ұзақта мерзім емес, қысқа да емес. 2025-те біз қатып қалмаймыз ғой. 2025-тен кейін 30-35 кете береді, өздігінен кемшіліктер түзеліп жаймен. Қарсы алыңыздар, ендеше мен ортаға келесі қонақтарды шақырамын. Қазақтың маңдайалды жазушысы, драматург Дулат Исабеков ағамыз. Және де Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының директорының орынбасары Анар Фазылжанова ханым. Қымбатты студия қонақтары, қымбатты көрермендер, дәл қазір тағы да біздің журналистер арнайы әзірлеген сюжет. Бұл сюжетті тіл білімі институтының арнайы дайындаған жобасы, яғни латын әліпбиінің қазақ тіліне бейімделген нұсқасын көрсетеміз. Қабыл алыңыздар. Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл институты латын әліпбиіне көшудің жобасын әзірлеп дайындап қойды. Қазір жобаның екі нұсқасы бар. Біріншісі лингвистикалық, екіншісі ғаламтор нұсқасы деп аталады. Лингвистикалық әліпбиін алатын болсақ, онда әр дыбыс бір әріппен беріледі. Және ол дәстүрлі әліпби болады. Бірақ осы өзіміздің дыбыстарымыз диакритикалық таңбалар арқылы беріледі. Интернет әліпбиін алсақ, оның негізінде компьютердің клавиатурасы жатыр. Онда 26 әріп бар. Ал біз өзіміздің дыбыстарымызды диграфпен дауысыздарды, ал дауысыларды апострофпен береміз. Дәстүрлі латын графикасына негізделген бұл жоба ағылшын және интернет тілін меңгеруді жеңілдетеді. Бұнда өзіміздің мысалы дауысларды апострофпен көрсетеміз. Ә мынандай болады, Ө мынандай болады, ал Ө мынандай болады. Сонымен бірге әлемнің ақпараттық жүйесіне кіруге қиындық туғызбайды. Қазір заман өзгерді. Меніңше осы заман талабына осы мүмкін интернет алфавиті сай шығар. Неге десеңіз, себебі Өзбекстан 1993 жылы осындай лингвистикалық әліпби
қолдаған болатын. Онда өздерін дыбыстарын олар диакритикалық таңбалар арқылы берді. Бірақ 2 жыл өткеннен кейін олар осы интернет алфавитін алған болатын. Сонда олар диграфты алды да және апострофты алған. Солардың тәжірибесін ескеру қажет. Рахмет, рахмет. Дулат аға, сіздің көзқарасыңыз қандай латынға? 20-сы күні біз президентпен әңгімелес өткізгенімізді білесіңдер. Бексұлтан Нұржекеев, Смағұл Өлібаев. Мен 2 жарым сағат бойы осы төңіректе сөйлестік. Кешегі президенттің рухани жаңғыруына байланысты болашаққа жол. Негізгі әңгіменің 70-80% осы латын әліпбиіне көшудің проблемалары болды. Ал көштік деп көшіп, үйді тігіп, үйді жығып, көшіп барып, Константин Салатын қазақтың үйі емес. Бұл Әзербайжаннан Өзбекстанға әлі күнге шейін қиындық тудырып жатқанын ескеруіміз керек. Бірақ әліпбиді латын әліпбиіне көшетін кезіміз баяғыда болып ақ еді, бірақ кезеңімізді сәл өткізіп алдық. Бірақ ештен кеш жақсы әлде де болса соған өтуіміз керек, Қырғызстан мен Қазақстан ғана қалды. Қалғандардың бірі баяғы да көшіп кетті. Әліпбиге көштік делік, оғысының айтуы бойынша 18 жылдан бастап кірсеміз, 25 жыл аяқтаймыз. Ал біздің мына жаңғырудағы сіздің мақалаңыз бойынша көкейімізде сұрақ тұр. Оны мен айттым солай. Қазақ мектептері ғана латын әліпбиіне көшіп, Қазақстандағы орыс мектептер көшпейтін сыңайлы. Сонда бұл қалай болады? Мұны биыл бірінші сыныпқа барған бала 11-ді бітіреді. Одан кейін олардың арасында конфликт пайда болатын сияқты. Кириллицамен оқыған балалар, латын әліпбиімен оқыған балалардың арасында тағы да бір қырыға бақтық, бір қарым-қатынас пайда болатын сияқты. Одан кейін олардың бәрі мектепті бітіріп, оқу орнын бітіріп, қызметке араласқан кезде тағы да қазақ екі топқа, екі жарға бөлініп жүрмей ме? Содан кейін үлкен қызметке барғанда, командасын алып барғанда, ол міндетті түрде кириллицаны бітірген жігіт министр болатын болса, ол кириллицамен бітірген жігіттерді алып барады, қыздарды. Ал латын әрпімен бітіргендер болды, біз ол өзінің адамдарын алып барады. Сөйтіп, тағы да қиындық болады. Тағы да екі жақ, өзіміз онсыз да бөлінбей жататын халық емеспіз. Тағы да бір бөлудің тобын ашып бермейміз бе? Сонда менің ұсынысым, Нұреке, Қазақстандағы барлық мектептер латын әрпіне көшу керек. Міне, сол кезде ғана... Жаппайдыңыз оған? Иә. Орысың бар ма, ұйғырың бар ма, кәрісің бар ма, бәрі латын әріпіне көшу керек. Және латын әріпі соншалықты олар қиындық тудырмайды, өйткені күнделікті өздері есеместі оқып жатыр, ағылшын тілінде сөйлеп жатыр, соның бәрі латын әріпінде ғой. Анар ханым, қош келдіңіз студияға. Енді негізінен мынау латын әліпбиіне қазақ тілінің көшуінде көш бастап тұрған сіздің институт. Жаңа сіздердің институттың өкілдері сөйледі, жанда біраз түсініктер берді. Жалпы дәл қазір нақты бір сараланған електен өткен нұсқалар бар ма? Латын әліпбиінің. Бар. Біздің институттың мамандары бұл мәселемен биылған айналысқан жоқ. Ең алғаш елбасымыз 2007 жылы тапсырма берген болатын, оң солын бажайлаңыздар деген. Сол кезден бастап айналыстық. Бірнеше жоба ұсынылған болатын. Осы күні біз сол бірнеше жобаның басын қосып, бір ғана тілтанушылардың жобасын ұсынуды ұйғарып отырмыз. Бірақ жоба болған соң, оның бірнеше нұсқасы болуы тиіс қой. Әйтпесе комиссия бір жобаны ғана бекітпейді ғой. Комиссияның міндеті ол бірнеше жобаның ішінен тиімдісін таңдап алу керек қой. Сондықтан біз бірнеше түрленген жоба дайындаймыз, алайда олардың барлығының да принципі бір принципке негізделеді. Жаңа Зейнеп апайдың интервьюында жақсы айтты, бір әріпке, бір дыбысқа бір әріп принципін ұстанамыз. Яғни ана клавиатураның ішіне енеміз бе, енбейміз бе? Енді Ахмет Байтұрсынов көкеміз көрсеткен екен, қазақ тілінде 28 дыбыс бар, ал енді ана клавиатурада 26 таңба бар. Сол 26-тың ішіне енеміз ба, жоқ әлде бізге қосымша бәрібір таңбаларды белгілеу қажет болады ма?
Осы тұрғыда мен енді маман ретінде сөйлеймін. Тілтанушы маман ретінде. Компьютердің саласының маман ретінде біреу пікір айтса, бәлкім маған қарсы келер. Бірақ бұл әліпби, бұл тілге қызмет ету керек. Тіл, қазір біз екеміз өмір сүріп атқан уақыттың кесіндісінде ғана бар болатын дүние емес. Тіл ол мәңгілік дүние. Сондықтан сіз тілдің талабына ілесем десеңіз, жазуыңыз болашаққа қызмет етсін десеңіз, сіз компьютерді тілге икемдеуіңіз керек, тілді компьютерге емес. Осы тұрғыдан келгенде әліпби таңдау ол оңай шаруа емес. Ол мынау біздің жазуымыздың дұрыс болуы үшін қажет. Ол біз жазу не үшін керек? Ауызша сөз не үшін керек? Ауызша сөз міне қазір көзбе-көз қарым-қатынаста бір-бірімізге тез ара ойымызды жеткізу үшін керек. Ал жазу содан бөлек тағы да бір ұлы міндетті атқарады. Ол қазіргі болған фактілерді, оқиғаларды ғасырдан ғасырға жеткізетін құрал. Сондықтан жазудағы негізгі оның құралы әліпбиді ол тілдің жүйесінен жасау керек. Егер компьютерде клавиатура оған сәйкес келмей тұрса, оған бола біз тілдің жүйесін білдірмей бұзып жазуды жасамаймыз ғой. Яғни бұл жерде жаңағындай мәселе бар шығар. Ал енді Анар ханым, тағы да бір енді бізде көп айтылатын мәселе, мынау латынға көшу барысында бізге мынау көрші Өзбекстанның, Түркменстанның бауырлас елдері ғой, енді Әзірбайжанның мысалдарын жиі келтіреді. Сол мысалдардың ішінде көп айтатын дүние Өзбекстанның латынға көшуі ұзақ процеске созылды, әлі аяқталған жоқ, нәтижесі мардымды емес деп айтып жатты. Олар қандай қателік жіберді? Енді мына жерде отырып, қазір бүкіл өзбек халқы мынандай қате жіберді деп айту, ол әдепке оғаш болады. Сотқа тартады ол. Иә, ол әдепке жатпас. Дегенмен де біз бірнеше ғылыми экспедициялар ұйымдастырдық, сол кісілердің үлкен ғалымдармен кездестік, сондағы үлкен академик тілтанушы ғалымдарының айтуынша мынау әліпби таңдау үстінде ғалымдардың пікіріне көбірек жүгініңіздер деп бізге сондай өздерінің кеңес берді. Ғалымдардың пікіріне көбірек жүгініңіздер, сонан кейін мынау техниканы тілге икемдеп алғандарыңыз абзал болар. Әліпби жасағанда клавиатурадағы әріптермен ғана шектелсеңіздер, онда бір дыбысты екі әріптің тіркесімен беруге тура келеді деді. Ал екі әріптің тіркесі бір сөздің контекстінде бір дыбыс ретінде оқытылса, екінші бір сөздің контекстінде екеуі екі бөлек дыбыс ретінде оқылып кету әбден мүмкін деген сияқты кеңестер берді. Бірақ маңызды, өте маңызды. Өзбекстанның тәжірибесін сондай бір сәтсіз деп айта алмаймын. Олардың да өзінің қиыншылықтары бар. Менің ойымша, бұл әліпби реформасындағы Өзбекстанда қиыншылықтар тек қана тілтанымдық ойлау жүйесінің осалдығынан болған жоқ сияқты. Ол жерде мәселе әлеуметтік факторларға да тірелуі мүмкін, экономикалық факторларға. Ол жағынан мен маман емеспін. Жақсы, рахмет. Дәл бүгін бізде студия қонақтарының арасында Зейнеп апайымыз келіп отыр. Жаңағыдан біз экрандан Зейнеп апай сізді көрдік. Айтқан дүниелеріңізді ойымызға түйдік. Алып қосарыңыз бар ма? Ең алдымен мен филолог ретінде айта аламын. Мысалы, біздің қазақ тілі фонетикалық жүйесі осы алфавитке сай келмейді. Жалпы кириллицаға сай келмейді. Жалпы осы жаңа жобаны ұсынғанда тілдің тарихын, оның диалектикалық дамуын ескеру қажет. Әр тілдің фонетикалық құрылымының дамуы оның жетілген дыбыс жүйесінің нәтижесі болып табылады. Дыбыстардың қалыптасуы тіл мен ойдың дамуымен байланысты. Және жаңа дыбыстар, жаңа фонемалар, жаңа лексикасымен, жаңа жұммен толығады. Және көршілес мәдениеттің және өркениеттің ықпалымен дамиды. Ендеше мен ортаға қазір келесі қонақтарды шақырамын. Қарсы алыңыздар Сүлеймен Демирел атындағы университеттің доценті, филология ғылымдарының докторы Күдеринова Құралай Бимолдағызы. Және де мемлекеттік тілді дамыту институтының директоры Қапалбек Бижомарт ағамыз. Бижомарт аға, бүгінгі тақырыпқа қатысты ағалардың ойларын естідіңіз, тыңдадыңыз, сіздің алып қосарыңыз. Қазір енді қоғам
латынға бет бұрып отыр ғой үкіметіміздің саясаты. Оған Уәлихан аға айтқан сияқты, оған қазір ең бірінші көп насихат керек. Жаңағы басқа нұсқалар болмау үшін, жалпы қоғам осы латынға өтуге дайын болу үшін, оған қарсылық болмау үшін көп насихат керек. Екінші мәселе ол тілші ғалымдардың мәселесі. Қай жазуға табан тіреу керек? Бұл жерде сипырлар сөйлейді. 42-ні кириллицада 42-ні 42 латынға таңбаға көшіру керек па? Жоқ әлде 34 ортақ түркілік қор деген шықты қазір. Жаңа түркілердің конференциясы болып жатыр. Қазір де көтеріліп жүр. Ол тіл білім институтында да бар осы түркіге ортақ 34 дыбысты соның ішінен алу. Яғни қазақ әліпбиінде 34 таңба болу керек. Сосын кейін өзіміздің төл әліпбиіміз оны осы ғасырдың басында Ахмет Байтұрсынов анықтап кеткен. Соның қайсына табан тіреу керек? Қайсы жаңағы бастау нүкте болу керек дегенге бірінші тоқтау керек. Меніңше тілдің қазақтың түркінің бәрін қоя тұрып, жалпы қазақтың тілдік жүйесін сақтау үшін біз Ахмет Байтұрсынов анықтап кеткен 28 дыбыстан шықпауымыз керек. Транслитерация деген бар. Мысалы, біздің үлкен лауазымды адамдар шетке шыққанда өздерінің аты жөндерін, сосын кейін біздің спортшылар, біздің елді мекендер барлығы да осы 26 таңбамен жазылады. Сондықтан осы 26-ны реттеп беруіміз керек бірінші. Рахмет, рахмет көп-көп. Құралай ханым, сіздің көзқарасыңыз қандай? Ең бірінші, осында айтылып отырғандай, үгіт насихат жұмыстары жүргізілу керек. Ең қарапайым түрде түсіндіру жай, әлі орта мектепте ғана оқитын балалардан бастап, қарапайым деңгейдегі түсіндіру жұмыстары болу керек. Одан кейін, жақсы сәтті жасалған алфавит құрастырылу керек. Ол алфавитте тек қана лингвистер емес, оған педагогтар, психологтар, экономистер, бағдарламашы технократтар дейміз ғой, бағдарламашылар осы кісілердің де біріккен ортақ ойласылған әліппен құрастыру керек. Және ол әліппе көптің талқысына салыну керек. Мысалы, кезінде 1940 жылы біз кирилге ауысқан кезде 39 жылы алғашқы жоба ұсынылды. Сол жоба 40 жылы алфавит ұсынылды. Онымен бірге орфографиялық ереже сөздіктерде ұсынылды. Және осылардың барлығы 17 жыл бойы бақ құралдарында, мектептерде, жоғары оқу орындарында талқыланды. Сөйтіп 17 жылдан кейін ғана біз 1957 жылы орфографиямыз негізгі ережесін бекіттік. Ол кездегі газеттерді, журналдарды қарап отырсаңыздар, өте көп мақалаларды оқып, талай пікірлердің қалыс қалып қалған, талай пікірлердің басқаша сипат алып кеткендеріне көз жеткізуге болады. Сондықтан бірінші талқылау керек, жақсы әліппе құрастырылу керек, жан-жақты қарастырылған, және бұны талқылау керек. Құралай ханым, міне мен сізге арнай тақта кеп қойдым. Жазып бір көрсетіп берсеңіз, сіз айтып отқан дүниелерді. Қазақ тілінің өзіне тән дыбыстары алына ма, қалай алынады деген бір жай ғана қарапайым сұрақ тууы мүмкін, е, мысалы, ойларыңызда. Сол кезде қазақ тілінің өзіне тән дыбыстарын белгілеуді 1995 жылы профессорлар Әлімхан Жүнісбек, Нұргелді Уәли, Көбей Құсайынов үлкен бір мақала жазады. Ол мақалада қазақ тілінің дыбыстарын түрік жазуы бойынша, түрік алфавиті бойынша жазуды ұсынады. Түрік алфавиті деп аталмайды, бірақ та жазу жүйесі соған сәйкес. Ал кезінде білесіздер, түріктер ол жазуды неміс жазуы арқылы алған. Мысалы, бізде ә, ө, ө, о, ы, ы деген және қазір мынау дауыстылар, мысалы, осы қазақтың өзіне тән дыбыстары. Енді осыны қалай алады десек, бұның барлығы жуан, латын әліпбиіндегі жуан дыбысты беретін әріптің жіңішкелерін салу болып табылады. Мысалы, а жуан, енді оған қос умляут дейміз ғой. Диакритика. Ө-ө-омыз бар. Алфавитте оның қасына біз өні белгілейміз. О, латындағы у, оған апарып, умляут белгілеу. Үйге.
Oğe. Oğa onu o qalpı qaldıru. Now. Eni e qalpında qaldıru. Onu bu türklərin jüyəsi boyunca nöqtəsiz alu. Now, məsələn, nöqtəsini alıb təsəd eninə. Nöqtəsiz alu. Məsələn, osı jüyəni öyrətdə jalpı jeñil dep oylauğa boladı. Jeñil. Sondayaq endi mənə dawıslar bolsa, dawıssızlarga qatıstı q var bizde, ın var. Sosun qanday arabımız var ya? G var. G var. Ya. Osa misalı q-ni latinning klaviaturasında q var. Bu burunğu 29-dagı latinda var edi. Inğa, ınğa qatıstı. Nağa 2 nükte qoysalar. Ya, professorlarning aytuwı boyunca biz dawıslılardı umlautpen bersek, dawıssızlardı töbesine aga qustumsıq dep taytap jürmiz. Mınaday belgi beru, yağni g-ning töbesine bulay. Mına g-ni g-ıp ber, mında turpatta beru, bul türkü alpinde bar. Türk alpinde bar. Sonda mınanı jasauğa boladı. Nemese mınanın ornına özü latının şriftisinde mınaday belgi bar. Mına jabalı qırsaŋızlar bolat. Bu bulay boladı. Bir qaraganda öte qiyin şırma şırmau töbesindegi nükteleri köbeyip keteme başqa da tağı da qiyindiktar bar siyaqtı. Biraq bir qaraganda biz bulay misalı latınğa erten köşüp jatsaq onda biz bir apta nemese 10 gün ärptep oqıtın bolamız. Mesela gazet çıkıp jatır, okuluktu aşamız, 1 sentyabrde ärptep okuytun bolamız. Bir aptadan kiyin biz onu ejiktep okuytun bolamız. Sosun barıp biz onu söz söylemen okuytun bolamız. Al biz hazır kirilde avtomatlı oku jüyesindemiz. Avtomatlı oku degen bul suretpen, suret türünde körüp oku. Tıpta biz arğaray makalanı okumayak, onun taqırbattarı, tirek sözler arqıl makalanın neken tanı alamız. Al mına prosesi jañagide buunda оқу, ежіктеп оқу, сөйлеммен оқу, мұның барлығы жеке бір адам үшін, мысалы, сіз өзіңіз үшін, бұл бір ай көлемінде сіз мұны жеңесіз. Бір айдан кейін сіз автоматты түрде оқуға көшетін боласыз. Енді дәл мына жүйені біз бекіді, осы қабылданады деген емес, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы институттың ұсынып отырған жаңа екінші жобасы, егер де бұл интернет жоба деп кезінде профессорлар айтқан еді осы жобаны, сол интернет жоба қабылданса да, біз онда да қиындықта ежіктеп оқуға тап боламыз, бірақ бәрібір де түбінде бұл болашақ, ұлттың болашағы үшін өте қажетті қадам болады. Бірінші лингвистикалық жоба, екінші интернет жоба. Иә. Екеуінде артықшылығы және кемшілігі бар. Мысалы, бірінші жобаның артықшылығы неде дейміз? Бір әріпке бір дыбыс сәйкес келеді, және осы дәстүрлі жоба ол түркі тіліне жақын және Әзербайжан тіліне жақын. Ал кемшілігі неде? Ол компьютердің клавиатурасына тағы дыбыстар, тағы таңбалар қосу керек. Ал интернет жобаны алатын болсақ, ол ағылшын тілін үйренуге өте оңай болады да. Сосын қазір заманда өзгеріп жатыр. Президентіміз айтты ғой, заман өзгереді, өзіміз де өзгереміз, дамимыз дегендей. Сондықтан меніңше осы интернет жобаға көбірек мән беру керек сияқты. Өте жақсы, рахмет. Рахмет көп-көп. Өте жақсы, өте жақсы бір фундаментал терең әңгімелер айтылып жатыр. Бижомарт аға, бірдеңе қосасыз ба? Мен жаңа қосымша таңбалар арқылы таңбалаған. Мысалы, әні амен аның үстіне екі нүкте қойып таңбалағаннан, одан да өзіміздің баяғы ән ала алмаймыз, ол программа латынның несі оны қабылдамайды деген де пікір бар. Оны қосымша таңбамен белгіледік не? Бұрынғы кириллицадағы әні ана әзербайжандар сияқты әні мына өні қоясағаннан одан ешқандай өзгешелік жоқ дейді программа үшін. Анау да қосымша таңба, анау да қосымша қолдан жасалған таңба екеуі де. Сондықтан өз көзіміз үйренген әнің орнына әні ала алмаймыз ба дейді, ана латынды алғанда да дейді. Сондай пікір бар. Рахмет, Құралай ханым, не дейсіз? Негізі әліпбидің өз жүйесіндегі таңбаларды алу керек. Мысалы, біз латынға көштік па? Латынның жүйесіндегі таңбалары шығу. Мысалы, кириллицада бұрын кириллицаға көшкен кезде бірінші орыстың 33 әрпі тұрды, артынан біздің қолдан жасалған әліпбиіміз тұрды. Кейін ол өзгеріп, мына алфавиттік жүйеге келді ғой. Мына ө дегендер ол
кириллицада да жок, ол колдон жасалган. Ол латиницада бар. Латиницада бар. Мен латиницада бар болсо, латиницага сол өзүнүн сол болгон. Осы ә туралы айтайынчы, азербайжандар неге ә деген графеманы кирилл жүйөсүнөн алып, латынның ішіне кіргізіп қойған. Азербайжан тәжірибесіне дейін латын қарптерінің жүйесінде кирилдің ә деген таңбасы болмаған. Оны азербайжандар енгізген. Себебі Азербайджан оғыз тобындағы тілдерге жатады. Ол тілдің бір ерекшелігі ә дыбысы сөздің басынан бастап сөздің соңғы буынына дейін кездесу жүйелігі өте жоғары. Біздің институт қазақ әріптерінің әр қайсының қазақ мәтіндеріндегі статистикасын жасады. Сонда біз ең жиі қолданылатын әріп А әріп екенін анықтадық. Одан кейінгі екінші жиілікте орында тұрған әріп Т әріпі, сонан кейін Қ. Қалғандары өте аз қолданылады, соның ішіндегі ең аз қолданылатын әріпі. Әзербайжандар неге ә деген графеман алды? Өйткені егер олар мына латын жүйесіндегі әге балама болатын үстінде екі ноқаты бар әріпті алса, онда олардың жазуында үстіңгі жағы жыпырлаған нүктеге айналып кететін еді. Олар сол себепті осы графемадан бас тартты. Бірақ біздің тіл ол Әзербайжан тілі емес. Сондықтан біз олар не істесе, соны істемеуіміз керек. Біз өз тіліміздің жүйесіне қараймыз. Бағана тіл институты бекітіп отқан 38 әріп бізге тура келмейді. Өйткені мен саяси тұрғыдан алып қарасам, ол 38 әріпті біз құйрық жалғап немесе төбесіне өтірнікте қоятын болсақ, Қазақстанның төңірегінен басқа ешкім оқи алмайды. Ал бізге мынау әлемге шығу үшін біздің қазақтың бекіткен алфавитін мысалы ағылшындарда, америкалықтарда, басқа да Еуропа оқи алатындай болу керек. Сол үшін біз 38 әріпті біздің Ахмет Байтұрсынов бекіткен 28 дыбысқа ықшамдау керек. Өйткені біздер көбейтетін болсақ өтірнікте қойып, ол 38 әріп мысалы интернетке де мына пернетақтаға да тура келмейді. Сондықтан біздер шыны S пен H-ты жалғап сол сияқты бір қысқартатын ағылшындар сияқты бір бекіту керек. Өйткені 38 әріп біз үшін көп. Мына өзбекте бір мақал бар. Шымшық сойсаңда қасапқа сойдыр дейді. Әне. Дұрыс айтасыз. Яғни бұл таза тіл мамандарының дискуссиясы болатын, тіл мамандары шешіп халыққа ұсынатын жоба. Осыған тоқтауымыз керек. Ал біз қоғамды ойды қозғауда жаңа сіздер көрсеткен сюжет айтылып жатыр. Әдеби мұралардан айырылып қалмаймыз ба дейді. Мен ешқандай әдеби мұралардан айырылмайтынымызды мәлімдегім келеді. Мысалы бір ғана мысал. Қазір 100 томдық фольклор шығарып қойдық. Бәрі дайын тұр, эпостарымыз түгел 100 том. Классикалық зерттеулердің бәрі шығып тұр, 34 том. Қазақ әдеби тарихы 10 томы жазылды. Тіл білімі институты 15 томдық сөздікті шығарып қойды. Тарих институты қазақ тарихын кітабын жазып қойды. Яғни алғашқы кезеңде бұл кітаптың бәрі дайын. Бұны ертең программаға салғаннан кейін автоматты түрде бұлардың бәрі қайтадан латын әліпбиінде шығады да халыққа таратылады. Сондықтан да ал енді барлық жазушылардың шығармалары толық шығарды деп мен айта алмаймын. Себебі ол екеуден өтеді енді. Мысалы кезінде жазылған белгілі бір кезеңнің белгілі бір саяси уақыттың бедерін бедерлеген көркем шығармалар сол кезеңнің тарихы ретінде қалып қала береді. Оны әдеби зерттеушілер, тарихшылар ертең қарай береді. Біз мысалы өткен тарихымызды араб қарпімен де қадіммен де бержан латын әліпбиінде қарап зерттеп жатырмыз ғой. Сол секілді оған мүмкіндік туады. Сондықтан латын әліпбиінен мен қашудың қажеттігі жоқ. Қажет болған жағдайда біз латын тіліне көшу емес, латын тіліне біз әліпбиіне қайта оралуымыз керек. Міне, қайта оралу. Латын әліпбиінде болдық. Бұл латын әліпбиіне оралу деп қарау керек. Бізде әліпбиді бұл жолға түсіру, бұл реформа, бірақ фактордың себебінен болып тұр. Ол тіл танымдық фактор, ол тілді сақтау. Бұл жерде ешқандай саяси астар іздеудің керегі жоқ. Саяси астар іздеп жатқандар қатты қателеседі. Себебі былай, біз 70 жыл бойы кирилл жазуымен орыс тілінен енген сөздерді орыстың орфографиялық заңы бойынша, орыстың орфоэпиялық айтылу заңы бойынша игердік. Игерген жоқ, біз қабылдай салдық. Егер қазір біз кирилл қаріптерін реформалап, сол орыстың сөздерін түгел қазақшалап жазатын болсақ, қазақшалап айтқызатын болсақ, бұл ісіміз алға баспайды, оны ешкім жасамайды. Себебі кирилл қарпінде мен орысша жаз деген стереотип отыр. Біз сол үшін бұл әліпби жүйесінен бас тартып отырмыз. Бұл жерде саяси мәселе жоқ.
Kımbatlı studiya qonaqları, kımbatlı körermendер, bizdiñ bugünkü bağdarlama osımen tamam. Al däl kazır bizdiñ bağdarlamanın dästürü boyunça men studiyada oturgan körermenderge özümniñ sırağımdı koyam. Sizler ya nemese jok dep jawap beriñizler. 2025 yılı kazak tili tolıkkandı latın alpine köşedi. Men osıñ tolıkkandı senimdimin deytinderiñiz oñ jağımatıñızder. Jok, men senimsizbin, älde de küman bar deytinderiñiz menin sol jağımda kalıñızlar. Köreyik. Жастардың таңдауы осы латын әліпбиі орнайды қазақ тілінде. Қазақ тілі бүгін бе ертең бе міндетті түрде латын әліпбиіне көшеді. Өйткені латын әліпбиіне көшу қазақ тілінің халықаралық дәрежеге шығуына жол ашады. Екіншіден бұл қазақ тіліне компьютерлік жаңа технологиялар арқылы халықаралық ақпарат кеңістігіне кіруге тиімді жол болып табылады. Бүгінге осы эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.